Бе? Алға қойған жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Алдағы уақытта көрермендерді, жанкүйерлеріңізді қандай жаңалықтармен қуантпақшысыз? Алдағы уақытта енді көптеген жоспарлар бар. Үлкен үлкен концерттерге дайындық жүріп жатыр. Сол өзбектің баласы айтқандай, қазақтың тойы бітпесін деп жүрміз ғой. Түсінікті. Енді, өтініш, қолыңызды түсіріп тұрасыз ба? Неге? Сіз сұхбат беріп тұрсыз, қолыңызды түсіріңізші. Жарайды. Енді келесі сұрақ. Жоқ, бәрі дұрыс. Жақсы, рахмет көп көп. Рахмет, рахмет. Жақсы. Анау иә, есіме шығып әлгі. Қанша айтпақшы? Қареке, сізге не дейміз, өзіміз сіз ғой, берген, берген. Бізде берген 5000-нан басталады. Жарайды, ниет қылып қойған екенсің. Рахмет, сау бол. Сен болады. Е. Ишак. Беретін болдың ба? Қой, шаршап тұр. Ақшаны айтам. Айтсай бірінші. Айсұлу деп қоймадың ба? Не деген идея бұл? Қалай байып кетпей жүрсің? Сұрадық қой, берген жоқ па? Қалай бермейді? Әйел емес пе? Ақшаны айтамын мен. Онда былай істе. Короче, Ғабит Айсұлуға звондайды. Алло, Айсұлу. Талғат талқылап. Опилка қайда? Кухняда. Ампулда. 07 17 71 77. Не сан айттың, е? Кейін сандар ғой, қазір шығады. Қой деймін саған, қойдым ғой. Қанша? 70 000. Кейін сандар. Не напишу, хорошо? Әнші болады деп айттым ғой. Сен футболист болады деп едің ғой. Ән айтатын футболист болады. Маған ұқсайды екен, иә? Қайдағы, маған ұқсайды. Ей, маған ұқсайды ғой, қарасайшы мына жеріне. Енді ол жер ұқсайды ғой, олай емес па? Бәрі бірдеңе жеп қойдың ба? Баламыз, Талғат. Шым, Талғат, кеттік, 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 Талғат, әкет. Туам! Тума! Тума деймін саған, тума! Жеткізіп туасың. Айсұлу. Қайдағы Айбол, айтып жатырмын ғой, Айқын төлеп берген. Звезда, әнші. Телевизор көрмейсің ме сендер? Я қойшы дедім ғой, я қойшы. Айбол, қойшы. Миым ашып кетті. Досым, абрикосым. Не болып іздеп жатырмыз ғой сені? Ағалар, қорытынды ағалар. Уағалейкум. Аға, бір жолға кешіріп қойыңыз енді. Туған күні ғой.